Армыстар құрметті көрмендер, эфирді өзекті хабары аптайын алып сіздермен қайта қауышу отырмыз. Студияда мен Айша Жақсыберген. Автоколік құралдарына тіркеу және жүргізуші куәлігін онлайн форматта қалай алуға болады, алдын ала кезекке қалай жазылу керек және жаңа форматтағы жұмыс қалай жүргізіліп жатыр, осы және өзге де сұрақтар төңірегінде бүгін халыққа қызмет көрсету бойынша мамандандырылған бөлім басшысының орынбасары Темірбеков Нұрдәулет Темірбекұлы біздің студиямызға келіп отыр. Нұрдәулет Темірбекұлы, студиямызға қош келіпсіз. Енді елімізде орын алып жатқан соңғы оқиғаларға байланысты, карантиндік режимге байланысты, осы халыққа қызмет көрсету мамандандырылған, осында сіздерді құжатты онлайн форматта қалай алуға болады, қандай талаптар бар, сол туралы айта кетсеңіз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бізде осы карантинге шыққан күннен бастап бөлімде арнайы дайын құжаттар беру секторының қызметкерлері бекітіліп, мына онлайн қолжетімді қызметтерді алуға дайын құжаттар берумен айналысып отыр. Бүгінгі таңда бізде жүргізуші куәліктерін ауыстыру және көлік құралдарын тіркеу электронды үкімет порталы арқылы бұл мемлекет қызметтері қолжетімді. Арнайы айта кететін болсақ, жүргізуші куәліктерін ауыстыру бойынша жүргізуші куәлігін ауыстыру бойынша электрон цифрлы қолтаңба қажет және азаматтың міндет түрде мобильдік үкімет базасында тіркелуі міндеттілігі. Бұл қызметті онлайн ауыстыруға азаматтар өзінің жеке дербес компьютерінен немесе жұмыс орнынан болмаса жаңағы жалпы компьютер қажет, міндет түрде бұл қызметті алу үшін тұтынушыларға міндет түрде дербес компьютер, өзінің жеке компьютері керек, ол веб камерасы қажет, сонымен қатар электрон цифрлы қолтаңбасымен алуға мүмкіндік бар. Электрон цифрлы қолтаңбаны алу, ол электрон үкімет порталы арқылы өтінім беріп онлайн қашықтан алу мүмкіндігі осы карантин кезінде іске асырылып, қазіргі таңда қол жетімді барлық нұсқаулықтар электрондық үкімет порталында көрсетілген, өте жеңіл жолдар жасалынған. Жүргізуші куәлігін мерзім өткен жағдайда немесе жоғалтқан жағдайда болмаса мерзім өтуінен бұрын ауыстырам дейтіндер өтініш білдіретін болса, міндет түрде тек қана электрондық үкімет порталы арқылы онлайн ауыстыра алады. Енді тағы бір келесі сұрақты өтейін. Жалпы көлік құралдарына келсек, осы темір тұлпарларды тіркеу қалай жүргізіледі? Темір тұлпарларды бізде автокөліктерді тіркеу бойынша жаңа мен айтып кеткендей, міндет түрде электрон цифрлы қолтаңба қажет. Электрондық үкімет порталы арқылы өтінімді беріп, көлік құралының егесі мен сатып алушы міндетті түрде екеуі онлайн түрде келісім шартын жасап, алдын ала электрондық цифрлы қолтаңба арқылы сатушы сатып алушының жеке сәйкестендіру нөмірін көрсетіп, өтінімді цифрлы қолтаңбамен қол қойып өтінімді жібереді. Одан кейін сатып алушы өзінің электрондық үкімет порталының өзінің атынан кіріп, жаңа өтінімді растап, өзіне ұнаған сол жерде мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгілерін таңдап алып, төлем ақыларын жүргізіп, онлайн түрде ешқандай кассаларға барудың қажеті жоқ, сол жерден онлайн түрде электронды төлем шлюзі арқылы төлемдер жасап, өтінімді растап болғаннан кейін қажет құжаттар жеке кабинетінде түседі. Тіркеу актілері мен келісім шарттары, сонымен қатар төлем ақыларды қағаз тасымалдағышқа мүмкіндік болса шығарып алып келетті. Сол біздің бөлімге, арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету бөліміне Төле би 198 А мекен жайында орналасқан. Сол жерге келіп жаңа құжаттарды алып келіп, ескі нөмірлік белгілерімен
көлік құралын тіркеу куәлігін алып келсе, тек паспорт дейді ғой. Сол құжаттарды алып келген жағдайда біздің тарапымыздан жаңа құжаттар беріледі. Анда Нұрдәулет Темірбекұлы, жалпы көліктерді қайта тіркеу жөнінде айта кетсеңіз. Көліктерді қайта тіркеу, жаңағы көлік құралдарын тіркеу нөмірлік белгілерін жоғалтып алған жағдайда, болмаса көлік құралын тіркеу куәлігін жоғалтып алған жағдайда ауыстыру бойынша қайта тіркеу дейді ғой. Ол бойынша қазіргі таңда қызмет онлайн түрде автоматтандыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Себебі мына мемлекетімізде орын алып жатқан жағдай ешкім алдын ала ескере алмағандықтан бұл қызметтер онлайн форматқа енді жұмыстар жүргізіліп жатқан. Сол себепті тек қана бүгінгі таңда сатушы мен сатып алушыға қол жетімді болып тұр. Сатқан жағдайда бұл қызмет қол жетімді. Қайта тіркеулер тек қана біздің халыққа қызмет көрсету бөлімі арқылы ашылған жағдайда бұл қызметті жүргізіледі. Енді жалпы осы автоционның жаңа форматтағы жұмысы қалай жүріп жатыр? Қазіргі таңда бізде орталық аппаратпен осы карантинге шығуына байланысты мына коронавирустың одан да ауқып кетпеуіне жол бермеу мақсатында жаңа форматқа ауысу бойынша концепциясы бекітілді. Ол концепция бойынша бізде міндетті түрде қызмет алдын ала брондау арқылы көрсетіледі. Ол деген бізде алдын ала брондауды 14-14 бірыңғай байланыс орталығынан қол жетімді, сонымен қатар электрон үкімет порталында қол жетімді, Telegram мобильдік қосымшасы арқылы қол жетімді. Мобильдік қосымшасы жоқ азаматтар болмаса, дербес компьютерлер жоқ азаматтарға 14-14 бірыңғай байланыс орталығынан қол жетімді. Міндетті түрде қызмет алушы өтінім беру керек. Міндетті түрде одан кейін қосымша айтып кететін жағдай электрондық жаңа онлайн қолжетімді қызметтер қазір онлайн қолжетімді қызметтер электрондық үкімет порталы арқылы ғана қызмет көрсетіледі. Халыққа қызмет көрсету бөлімі арқылы, мамандырылған бөлімі арқылы тек қана онлайн қолжетімсіз қызметтерге, сонымен қатар жаңа мүмкіндік шектеулі азаматтарға, заңды тұлғаларға қызмет көрсетіледі. Жүргізуші куәліктері бойынша мысалы алғашқы рет алатындар, болмаса қосымша санаттар қосатын жағдайда жүргізуші куәлігін сот шешімімен айырылған жағдайда қалпына келтіру жұмыстары тек қана сол қызмет көрсетіледі. Қалған қызметтер, онлайн қолжетімді қызметтер алдағы уақытта халыққа қызмет көрсету орталықтар және басқа да онлайн қызметтер қолжетімді басқа бөлімдер арқылы көрсетілмейді. Енді қазір осы халыққа қызмет көрсету, енді автоционның жұмысы әзірге елімізде орналып жатқан жағдайларға байланысты қашан ашылатыны әлі белгісіз. Енді осы тұрғындар арасынан онлайн қызметті ала алмай жатқан, қандай да бір несін түсінбей жатқан азаматтарға консультация беріле ме сіздердің тараптарыңыз 14-14-тен бөлек? Міндетті түрде өзіміз басшылық құрамы жұмыста мына қосымша сұрақтармен түсініспеушілікпен келіп жатқан тұтынушыларға қызметті онлайн аламай отырған тұтынушыларға бізде 14-14 байланыс орталығынан қызмет бойынша ақпарат алады. Сонымен қатар бөлімге келген тұтынушыларға да бұл қызмет көрсетіліп жатыр. Кеңес беріліп жатыр. Енді біз алдағы уақытта ашылған күннен бастап міндетті түрде сол қызмет тұтынушыларға қызмет көрсетіп барлық жағдайын жасауға тырысамыз. Өзекті сұрақтар оларда дербес компьютерлердің жоқтығы, немесе электрон цифрлы қолтаңбаны ала алмау себебі, жаңағы құжаттардың жоғалу себебімен
қолына құжаттары жоқ болу себебімен электронды түрін қолтамалымын. Сол сұрақтар бойынша. Осындай сұрақтар бар тұрғындар арасында. Жалпы бүгінгі күнге дейін осындай онлайн түрде қызмет қанша адамға ұсынылды? Бізде осы жыл басынан осы бүгінгі күнге дейін жүргізуші куәліктерін беру бойынша бізде 9208 құжаттай берілді онлайн. Көлік құралдарын тіркеу бойынша 3370 өтінім орындалып қарастырылды. Ал мына карантинге шыққан мерзімнен бастап бізде жүргізуші куәліктерін беру бойынша 2919 құжат берілді осы бүгінгі күнге дейін. Көлік құралдарын тіркеу бойынша 1300-ге жуық өтінім беріліп, дайын құжаттарын алып кетті. Енді елімізде осы карантинге дейін дауға айналған бір проблема бар еді. Мәселе, шетелдік көліктерді тіркеу бойынша қазіргі кезде бұл жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Бұл бойынша мына карантин кезінде енгізілген өзгерістер алдағы уақытта біздің бөлім ашылған жағдайда уәкілетті орган тарапынан жауапты қызметкерлер, мамандар бекітіліп, халыққа бұл бойынша толық ақпарат пен кеңес берілу туралы жұмыстар жүргізіледі. Ал халыққа қызмет көрсету біздің бөлім, мамандырылған бөлім арқылы талаптар тек қана құжаттардың толықтығы, өтініш, арызданушының өзі, көлік иегесінің өзін болуы міндетті түрде. Бұл қызмет онлайн қолжетімсіз болады. Тағы айтып кететін жағдай, міндетті түрде алдын ала брондау арқылы қызмет көрсетіледі. Бұл көлік құралдар санаттары бойынша да міндетті түрде алдын ала брондау арқылы көрсетіледі. Қосымша айтып кететін жағдай, көлік құралдарын тіркеу бойынша мемлекеттік қызметін онлайн түрде алу барысында Қазпочта акционерлік қоғамы арқылы үйге жеткізу мүмкіндігі, доставка үйге жеткізу мүмкіндігі қарастырылған. Бұл деген бізде тұтынушылар өз үйінен шықпай дайын құжаттарды үйіне жеткізу мүмкіндігі қарастырылған. Арнайы Қазпочта қызметкерлерін шабарман қызметкерлері үйіне жеткізіп ескі құжаттарын алып бізге бөлімге жеткізеді. Бүгін таңда бізде сол қызмет алынған 10-нан астам қызмет тұтынушы қолданды. Қалған тұтынушылар бөлімге келіп құжаттарын алып кетті. Енді Нұрдәулет Темірбеков тағы бір сауал туындап тұр. Жалпы осы енді карантинге байланысты онлайн режимге формат өткен автоционда халық көбінесе қай қызмет түріне онлайн не береді? Енді бізде көлік құралдарын тіркеу бойынша көп сұрақтар туындайды. Мысалғы Қазақстанда бізде шамамен айына 10000-ға жуық қызмет көрсетілсе, қазір таңда карантин уақытысында бар жоғы 3000 қызмет көрсетілді. Ол дегеніміз бізде 30%-дан кем тұтынушы өзіне қажет қызметін алды, қалған тұтынушылар карантиннің бітуін және бөлімнің ашылуын күтіп отыр. Бұл енді көлік құралдарын тіркеу бойынша да жүргізуші куәліктерін алу бойынша да жаңадан алуға үміткерлер сол құжаттарды алатын қызметкерлер тұтынушылар көп өте келіп жатқан, қашан ашылады деп. Құрметті телекөрермендер, бүгін біз өңірлік автоционның карантин кезінде онлайн форматқа өтуіне байланысты жұмыстар қалай жүргізіп жатыр, жалпы қызметтерді қалай алуға болады осы төңірегінде халыққа қызмет көрсету бойынша мамандандырған бөлім басшысының орынбасары Темірбеков Нұрдәулет Темірбекұлымен сұхбаттастық. Нұрдәулет Темірбекұлы студиямызға келіп, қазір халық үшін маңызды ақпараттармен бөліскеніңізге рахмет. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Достар, егер көлікті сататын немесе сатып алатын болсаңыз, барлық операцияны онлайн жасап көріңіз. Ол үшін әдеттегідей e-gov.kz порталы қажет. Мәселен, көлікті сатушы тарап порталға кіріп, авторизациядан өтуі тиіс. Әдеттегідей мұны біз бір жолғы жасырын сөз, ETC-қа немесе QR код арқылы жасай аламыз.
Бір жолғы жасырын сөзді пайдалану үшін ЖСН мен телефон нөмір енгізілу қажет. Дәл осы нөмірге арнайы код жолданатын болады. Порталға кіргеннен кейін көлік және коммуникациялар бөлімін таңдау қажет. Оның ішінден автомобиль көлігі және толық мәзірді көретін болсақ, өзімізге қажет қызмет атауын табамыз. Мінекей көлік құралының сәйкестендіру нөмірі бойынша көлік құралдарының жекелеген түрлерін мемлекеттік тіркеу, есепке алу және есептен шығару, сондай көлік құралдарын тіркеу туралы куәліктер мен мемлекеттік тіркеу нөмірі белгілерін беру. Я қызметтің атауы өте ұзақ. Қызметті сатушы тарап қызметке онлайн сұрау жасайды. Ашылған парақта көлік иесі өзінің сататын көлігін таңдауы қажет. Бізде бір көлік. Әрі қарай батырмасын басу арқылы көліктің техникалық ерекшеліктерін көреміз. Одан әрі тағы да басқан кезде әкімшілік айыппұлдарды тексеру, автокөлік салығын тексеру, ипотека мәртебесін тексеру сияқты үш қызмет шығады. Қызметті одан әрі рәсімдей аласыз. Ең алдымен көліктегі орындар санын көрсетесіз және көліктің сатылатын бағасы да жазылуы тиіс. Сатып алушы деген жерге сіздің көлігіңізді сатып алуға келіскен азаматтың жеке сәйкестендіру нөмірін толтырасыз. Нөмір дұрыс толтырылған шақта екінші тараптың аты жөні шығады. Егер көліктің қаражаты алдын ала беріліп қойған болса, көлікті сату үшін қаражат алынды деген белгіні белгілейсіз. Әрі қарай ЭЦК арқылы қол қойып, өтінімді аяқтайсыз.